бойынша некеде тұрды дегенмен де заңды түрінде тұрмағаннан кейін олар тиімді деп айта алмаймын. Не знаю, наверное, женщина. Әрине еркек, ер адамға. Ер адамдарға тиімдірек. Әйелден қарағанда. Выгодно мужчине, я так считаю. Потому что при разводе не будет раздела имущества, раздела детей без всяких обязательств. Наверное, мужчине все-таки он выгоднее, хотя сейчас молодежь такая пошла. За ер адамға тиімді деп ойлаймын. Ер адамға тиімді деп ойлаймын. Негізі ішіне гражданский брак ер адамға жақсы, ең бірінші очередь. И әйелге де ол жақсы. Бірінші ол екеуі бірге отбасы болып тұрып жатқан кезінде, ол былайша кездесіп жатқан кезінде ол басқа болып көрінеді. Прежде чем связаться, ну вообще связать свою судьбу с мужчиной там или с женщиной, хочется узнать, хочется убедиться.